Қайырлы күн, білім алушылар, саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің пәніміз тігін өндірісінің технологиясы, тобы КБ-19 сабақтың тақырыбы қысқа жең ұштарын өңдеу. Сабақтың мақсаты қысқа жең ұштарын екі әдісте өңдеу, тәжірибе жүзінде көрсетіп үйрету. Бүгін біз жең аузының өңдеу әдісінің екі түрін өтеміз. Жабық және ашық түрлерін өтеміз. Енді мына мән беретініміз мына жеңнің төменгі сызықтарына мына отырған манжетті жеңіміз, мынау желбіршекті жеңіміз, мынау сәндік жең, мына жең аузы резинкемен жиырылған, мына желбіршекті жеңіміз, мына келесі шынтағына жең аузына шейін желбіршектенген жең, мынау сәндік жеңіміз, қайырма жеңіміз. Мына келесі тұрғанымыз желбіршекті резинкемен тартылатын жеңнің түрі. Келесі бізде қысқа жеңнің үшін өңдеу технологиясы. Енді біз осы қысқа жеңнің қандай әдістермен өңделетінін көреміз. Міне, қайыр жабық түрдегі әдісі, екінші мына ашық түрдегі әдісімен өңдейміз. Мына тұрғаны резинкемен жиыратын әдістері. Міне, жеңнің екі түрі. Ашық және жабық өңдеу түрлері. Енді біз жеңді өңдеместен бұрын біз ең бірінші өзімізге қажетті құрал саймандарды дайындап алуымыз керек. Оған ең бірінші бізге тігін машинасы керек, ине, түйреуш инелер, сосын қайшы, бор, қалам, үлгі, дәптер, оқу құралдары және мата керек. Енді біз тәжірибе жүзінде осы жұмысымызды қазір көрсетсем сіздерге қарай. Ал құрметті білім алушылар, жеңнің қысқа жеңнің төменгі сызығының өңдеудің екі әдісін көрсетем. Бірінші әдісі мына жеңнің төменгі сызығын 0,7 мм болмаса 1 см аралығында бетіп сызғышпен өлшеп белгілеп аласыздар. Мен сіздерге түсінікті болу үшін басқа түспен әдейі бояп белгілеп қойдым. Міне, бір қайырамыз, 1 см аралығында қайырдым. Одан кейін оны тағы да екінші рет қайырамыз. Міне, 2 см қайырған сызығымыз 2 см болады. Мынау матаның жеңіміздің оң беті деп есептеңіздер, теріс бетінен ішкі жақ бетінен қайырылады. Міне, бұл жабық түрі. Екі рет қайырылып тұр. Содан кейін барып мына жиегін шетін 1-2 мм аралығында тігіп шығамыз түзу сызықпен. Бұл жабық түрі. Келесі ашық түріміз жеңнің төменгі сызығын 51-ші класс машинамен торлаймыз. Болмаса зигзаг тігіспен тіксе де болады. Бұл матаның шашақталуын сақтап тұрады. Содан кейін сіздерге көріну үшін әдейі кардон қағазға тігіп көрсетіп қойдым. Зигзаг тігісті. Енді мына матада да тігілген түрі. Осыны қазір мен сіздерге 2 см арақашықтықта тігіп көрсетемін. Мына 2 см қайырамыз. Тігістің шеті машинамен аралығында 1-2 мм болады. Мынандай 1-2 мм аралығы. Тігістің ені 2 см болады, ал мына шеткі тігіспен екі аралық 1-2 мм аралығында. Енді дайын күйіндегі жеңіміз мынандай болып шығады. Мына оң бетіміз, мына жеңіміздің теріс беті. Енді сіздер үй жағдайында тігін машиналарыңыз болмаса, міне мынандай түйреуш инелерді алып, матаны тігуге ыңғайлы болу үшін осы түйреуш инелерді қадап, ішкі қайырымын сіздерге жабық түрін тігу сіздерге ыңғайлы деп ойлаймын. Міне өйткені торлайтын машинамыз керек, мына жабық түрінде оған торлайтын машина керек емес. Матаның ішкі бетіне 1 см аралығында қайырамыз да, сыртын 2 см қайырып, мынандай түйреуш инелерді қадаймыз. Содан кейін барып қол инемен міне тігіп шығамыз жібімізді. Міндетті түрде сабақтап алғаннан кейін түйініміз матаның киіміміздің оң жақ бетінде тұрмау керек. Мына теріс жақ бетінде түйіндеп аламыз. Тігісіміз теріс жақ бетінен бастап тіге береміз. Сосын тігістің ені 4-5 мм аралығында болады. Міне мына аяқ жақта мынаған мән беріп қараймыз балдар. Техникалық тігін тікпестен бұрын біз техникалық қауіпсіздік ережесін естен шығармаңыздар. Екінші, қысқа жеңнің ұшын өңдеуде өте ұқыпты болыңыздар.